Ақтөбеде әскери авиация ұшқыштарының оқу-жаттығу жиындары өтуде. Республиканың 6 өңірінен келген ұшқыштар өз шеберліктерін жетілдіруде. Экипаждар ауада бірнеше күрделі тапсырмаларды орындап, 30-дан астам әскери ұшқыш дайындықтан өтуі керек. Айдос Мәлікұлы тақырыпты жалғастырады. Бұл Хлебодаровка ауылының жанындағы далалық әуе айлақ. Экипаждар ұшуға дайындалуда. Әр топтың құрамында 3 адам бар. Ұшқыш, нұсқаушы ұшқыш және борт техника. Ми-8, Ми-17 және Ми-35 көліктік жауынгерлік тікұшақтарында. Олар бірнеше күрделі тапсырмаларды орындауы керек. Негізгі жаттығулардың бірі перде астындағы құралдармен ұшу. Бұл нөлдік көріну кезінде бұлт арасында ұшу. Астанадан келдік. Мен өзім нұсқаушы және оқытушы ретінде тәжірибемді арттыру үшін келдім. Рустем Жайлыбаев әуе қорғанысы күштері әскери институтының түлегі. 4-ші жыл ұшқыш нұсқаушы болып жұмыс істейді. Ол ауа райы қандай болса да тапсырма берілсе, ұшуға дайын болу керек дейді. Біз қарапайым метеорологиялық жағдайларда ұшамыз. Күрделі жағдайлар да болып тұрады. Ауа райының белгіленген минимумында ұшуымыз керек. Әскери авиация төтенше жағдайларда ұшу дағдыларын пысықтайды. Мысалы, егер қозғалтқыштардың бірі істен шықса, немесе тік ұшақты шағын алаңға қондыру қажет болғанда, орындайтын әрекеттерін көрсетеді. Сондай-ақ ұшқыштар әуе шайқастары ұрысында пысықтайды. Далалық әуе айлақ жарық техникалық жабдықтар кешенімен және әуе кемелерін отырғызудың радиолокациялық жүйесімен жабдықталған. Бұл күрделі метео жағдайларда, соның ішінде қарлы ландшафтта және жергілікті төмен ауа температурасында ұшуға дайындықты жүргізуге мүмкіндік береді. Ұшуды әскери институттың бастығы Талғат Сыздықов басқарады. Полковниктің айтуынша, жыл сайын жоғарғы оқу орындарының материалдық техникалық базасы нығайып, авиатехника паркі де жаңартылып отырады. Бүгінде ұшқыштар заманауи әуе кемелерінде шеберліктерін шыңдауда. Данный сбор Бұл жиын күндізде, түндеде барлық метеорологиялық жағдайларда армия авиациясының ұшу құрамы мен жауынгерлік тапсырманы орындау үшін сыныптық біліктілікті арттыру және ұшқыштардың деңгейін жетілдіру мақсатымен міндетін қояды. Ең бай тәжірибе жинақталуда. Ұшуды оқыту әдістемесі пысықталуда. Жаттығу наурыз айының соңына дейін жалғасады. Осы кезеңде Ақтөбе, Астана, Алматы, Шымкент, Ақтау және Семей қалаларынан 30-дан астам ұшқыш дайындықтан өтеді. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы Ақтөбеден.